Түркістанда жасыл ел жастар жасағы өздерінің жоспарлы қызметіне кірісті. Елбасымыздың бастамасымен жүзеге асқан игі шара 2004 жылы басталған. Бұл жоба жыл сайын жазғы демалыс мезгілінде 1300-ге жуық жаста жұмыспен қамтып келеді. Биылғы маусымда өңір аудандарынан 700, облыс орталығынан 600 адамды жұмысқа жұмылдыру көзделіп отыр. Жасыл елді көріндер енді Түркістанның көркеюіне атсалысады. Жасыл желектерді баптап, талдар мен гүлдерді суарып, алаңдарды арам шөптерден тазартпақ. Жасақшылардың осы маусымдағы жалақысы 80 мың теңге деп нақтыланды. Жұмыс күні дүйсенбі мен жұма аралығы. Айта кетейік, жас жұмысшыларға еңбек ету шарттары мен тәртібі түсіндіріліп, еңбек формалары берілген болатын. Енді олар бекітілген бағыттарға бөлініп, өз қызметтерін атқарады. Атап айтсақ, есім хан алаңы, түркі бағы, жеңіс саябағы және қаланың басты көшелері мен демалыс орындарын абаттандыратын болады. Жас жігіттер осы жасыл ел бағдарламасы бойынша жұмыс қатарып жатыр, яғни қосымша табыс көзі ретінде сабақтан бос уақыттарында көбінесе студенттер қамтылуда. Біз де солардың бірі болып биыл осы жұмысқа тартылып қосымша табыс көзі ретінде жұмысқа тұрудамыз. Қазіргі таңда жұмысымыз жақсы, жастардың барлығының көңілі тоқ. Жалпы елімізге атсалсақ деген ниетпен осындай жұмысқа тұрдық.